Қазақ телевизиясы тағы бір арнамен толықты. Жаңа телеарна көрермендер несімен қуантпақ? Сәлден соң білесіздер. Ассалому алейкум, студияда мен Өмір Әнуарбек, алда көретіндеріңіз. Алматы бюджетінен үнемделген 23 миллиард теңгеден астам қаржы әлеуметтік салаға жұмсалатын болды. 1,3 миллиард теңге сомаға жаңа әлеуметтік бастама бақытты отбасы тұрғын үй бағдарламасы. Қандай салаға қанша қаржы бөлінбек? Сәлден кейін. Балқашта өрт тұтанып, екі бүлдіршін тірідей жанып кете жаздады. Жылап шаршаған екен, айғайлайды алмайды. Түтінге тұншығып қалса керек. Есіктің алдында ары-бері жүр екен. Ал өрт сөндірушілерден бұрын екі жеткіншекті кім құтқарды? Елордада жомарт жандардың арқасында сал ауруы, даун синдромы, аутизмге шалдыққан балғындар оңалтудан тегін өтуде. Бұл туралы бірер минуттан соң Салтанат Нысанбектің бейнематериалында. Алматы көшелерінен бір тәулік ішінде 2500 текше метр қар шығарылды. Ақұлпаны тазалау жұмыстары қалай жүруде, мамандар ауа райына қатысты қандай болжам айтты? Жадыр бейнематериалында. Елімізде 100% қазақ тілінде хабар тарататын домбыра телеарнасы ашылды. Жаңа арнаның бағыты мен мақсаты қандай? Мен Тоғжан Жалғасбек қыз айтамын. Президент үкіметті отставкаға жіберді. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлады. Елбасы Қазақстан Республикасы Конституциясының 70-ші бабына сәйкес үкіметті таратты. Елдің премьер-министрі қызметіне уақытша Асқар Мәмин тағайындалды. Жаңа үкімет келмегенше барлық оның мүшелері өз қызметін жалғастыра береді делінген хабарламада. Айта кетейік, президент бұған дейінгі өз мәлімдемесінде еліміздегі әлеуметтік-экономикалық жағдайы тұрақты болып келді деген еді. Бұл сөз сіз оң әсер етті, бірақ дәл қазіргі сәт үшін жеткіліксіз. Енді жаңа үкімет басшылығы өмір сүру деңгейін жақсартып, экономиканы ынталандыру және стратегиялық мақсаттарды іске асыру үшін тиімді қадамдар жасау керек деген болатын. На ближайшем съезде мен Нұр Отан партиясының жақында өтетін съезінде әлеуметтік қолдауды күшейтуге және азаматтардың тұрмыс сапасын арттыруға арналған бірқатар шаралар ұсынамын. Бұған бюджеттен және ұлттық қордан қомақты қаржы бөлінетін болады. Бұл қаражат мынандай міндеттер шешуге бағытталады. Бірінші, аз қамтылған азаматтарға әлеуметтік қолдау көрсету ісін күшейту. Екінші, халықтың әлеуметтік тұрғыдан әлсіз топтарының баспана жағдайын жақсарту мүмкіндіктерін арттыру. Үшіншіден, өңірлерді дамыту саясатын түбегейлі өзгерту. Елбасы үкіметпен барлық деңгейдегі әкімдердің жұмысы осы міндеттерді жүзеге асыруға бағытталуы тиістеді. Сонымен қатар үкіметпен өңірлердің иелігіндегі қаражат көзделген мақсатқа сай жұмсалмай отыр. Мұның бәріне бақылау орнатылады. Осы бағыттар жөнінде Нұр Отан партиясының съезінде толығырақ айтылатынын мәлімдеді. Ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына мүше мемлекеттер экстремизм, терроризм, үгіт-насихатына бірлесе қарсы тұрмақ. Бүгін Сенаттың жалпы отырысында депутаттар ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз ететін заң қабылдады. Қазақстан, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстан елдері кіретін ұйым тек қылмыстан бөлек. Соңғы кезде әлем жұртын алаңдатқан жат ағымдардың хабарламаларына тосқауыл қоймақ. Аталмыш елдің мамандары діннен адасқандардың шығу көздерін, олардың тарататын әдебиеттері мен компьютерлік шабуылдарын анықтайды. Сондай-ақ тараптар ғылыми зерттеу жұмыстарының нәтижелерімен алмасатын болады. Келісім халықаралық ақпараттық қауіпсіздікті нығайтады. Шабуылдарға бірлесіп ден қоюдың тәжірибелік тетіктерін қалыптастырады. Ұйым кеңістігінде сенім шараларын дамытады және нығайтады. Ақпараттық қауіпсіздікті қамтамасыз етудің технологиялық негіздерін пысықтауға бағытталады. Ал сенатор Дариға Назарбаева журналистер мен ақпарат және коммуникациялар министрлігі тілшілерді аккредитациялау дауында қосшақ ортақ шешімге келеді деген ой білдірді. Депутат ведомствоның тілшілерге орын жетпесе, оларды маңызды шараға кіргізбеу туралы өзгерісті де қайта қарауға жетеді. Естеріңізге салсақ, салалық министрлік журналистерді шараларға шақыру және кіргізу туралы ережені қаталдатуды ұсынған болатын. Бұл өзгеріс бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің арасында үлкен пікірталас туғызды. Бұл оқиғада бір шешім табу керек. Бұқаралық ақпарат құралдарында жаңалығы шықсын деген мемлекеттік орган тиісті жағдай жасап, барлық журналистер сиятын орын табу керек деп ойлаймын. Немесе дәлізде мамандар үшін жиында не болып жатқанын көрсететін тікелей қосылым болуын пысықтау керек.
Алматы бюджетінен үнемделген 23 миллиард теңгеден астам қаржы әлеуметтік салаға жұмсалатын болды. Бүгін мәслихат депутаттары қала бюджетін қайта қарап, қап қаражатты оңтайландырды. Бұған дейін кей жобалар мен мәдени демалыс шараларды өткізуге есептеліп қойған қаржы қысқартылды. Енді ол ақша аз қамтылған және көппалалы отбасыларды қолдауға берілмек. Сондай-ақ әлеуметтің әлеуетін жақсартуға бөлінеді. Жоспарда денсаулық сақтау, білім және тұрғын үй-коммуналдық шаруашылық саласын қаржыландыру бар. Қаржының басым бөлігі жол көлік инфрақұрылымын жетілдіруге, қаланы көріктендіруге бағытталады. 1,3 миллиард теңге сомаға жаңа әлеуметтік бастама бақытты отбасы тұрғын үй бағдарламасы, оның ішінде бастапқы жарнаны төлеуге 1 миллион теңге сомаға тұрғын үй сертификаттар бөлінетін болады. Және тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен бірге 50-50 шартымен 1 миллиард теңге тұрғын үйді несиелеуге, сондай 5% дейін коммуналдық қызметтер шығыстарын орнын толықтыру бойынша тұрғын үй көмегімен көрсетуге 87,5 миллион теңге бөлінеді. Қаражаттың 166 миллион теңгесі көппалалы аналарға көмек беретін орталықты құруға жаратылады. Ал 272 миллионнан астам теңге аз қамтылған отбасылардың балаларына стипендия ретінде беріледі. Енді көппалалы жанұяның мектепте озат оққан баласына ай сайын 5000 теңге төленеді. Ал ол жоғарғы оқу орнының студенті болса, 10000 теңге көлемінде шәкіртақы алады. Айта кетсек, мұндай стипендияны алу үшін көппалалы отбасының балаларынан тек 5-ті ғана баға талап етілмейді, қалада тұрақты тіркеуің болуда шарт. Осылайша нақтыланған қала бюджеті 548 миллиард теңгені құрап отыр. Оның ішінде қолда бар нақты бюджет 432 миллиард теңге. 131 миллион теңге сомаға бала бақшаларды аз қамтылған отбасыларынан шыққан балаларға тамақпен қамтамасыз етуге қарастырылған. Яғни, көппалалы отбасылардан екінші баладан бастап бала бақшаларға тегін болады. Кәсіби дайындау және 16,7 мың теңге көлемінде шәкірті төлеу отырып, жұмыссыз аналарды оқыту, жастар тәжірибесімен өту, субсидияларды отырып, жұмысқа орналастыру және 63 мың теңге ай сайынғы еңбекақы төлеп, қоғамдық жұмыстарға тарту арқылы 1 миллиард теңге сомаға аз қамтылған және көппалалы отбасыларынан шыққан азаматтарды жұмыспен қамтамасыз ету. Қазақстандық өнімге жыл сайын сұраныс артып келеді. Мәселен, былтыр отандық өнім әлемнің 100-ден астам еліне жөнелтілген. 2018 жылы бізде шығарылған рельстерді Ауғанстанға, ал Тәжікстанға автобустар мен жеңіл көліктерді, Түркменстанға лак бояу бұйымдарын, сондай-ақ Ресейге, Ауғанстан мен Әзербайжанға трансформаторлар жеткізуге 450 миллион доллардан астам сомаға экспорттық келісімшарт жасалған. Өткен жылы экспорт көлемі 21,7% өсіп 60 миллиард доллардан асып жығылған. Соның ішінде қайта өңделген өнім экспорты 15,7 миллиард доллар. Айта кетейік, 2018 жылдың қорытындысы бойынша қазақстандық өнім 119 елге экспортталыпты. Хабарымыз жалғастырамыз. Алматыға бір тәулік ішінде 12 сантиметр, ал таулы аймақтарда 15 сантиметр қар жауды. Қазірге дейін қала көшелерінен 2500 текше метр ақ жиналды. Қарды уақытылы тазалауға 850-ге жуық арнайы техника мен 2600-ден астам жұмысшы жұмылдырылды. Сондай-ақ көктайғаққа қарсы құм да себілді. Әсіресе мамандар жүргіншілер жолын тазартуға басты ден қоюда. Ал синоптиктердің болжамына сүйенген жасыл экономика басқармасы бұл ақпан айындағы соңғы жауған қар деген болжам айтты. Бізге наурыз айында ауа райы қалыпты нормадан жылы болғанымен жауын-шашын көп болады деген ақпарат берді. Қазгидрометтің мәліметінше Алматыда 3 рет қар жауады деп күтілуде. Алғашқы 10 күндікте ауа температурасы 3 градусқа дейін көтеріледі. Осы кезде ақ жауады. Ал ай соңында күн 15 градусқа дейін жылиды. Балқаш стансасында екі бүлдіршін тірідей жанып кете жаздады. Абырой болғанда түтіннің иісін көршілері сезіп, түтіншіліктер жеткенше шығарып алыпты. Жалынға оранған үйде 4 және 5 жастағы екі бала ғана болған көрінеді. Толығырақ Азамат Әуесхан айтып берсін. Балқаш стансасындағы тұрғын үйдің екінші қабатынан өрт түс ауа шыққан. Ыстың иісін сезген көршілер сол мезетте өрт сөндірушілерді шақырыпты. Арсен Түсіппеков іште балалардың барын ести сала, пәтердің терезесі арқылы кіріп, оларды құтқарып үлгеріпті.
На втором этаже увидели дым. Асхананың терезесі арқылы кіріп, балаларды алып шықтым. Жылап шаршаған екен, айғайлайды алмайды. Түтінге тұншығып қалса керек. Есіктің алдында ары-бері жүр екен. Алдын ала мәлімет бойынша өрт жатын бөлмеден шыққан. Онда балалар тоқпен ойнапты. Нәтижесінде жиһаздар мен заттар қызыл жалынға оранған. Өрт сөндірушілер пәтерден тұрғын үйлерде қолдануға болмайтын газ баллонын анықтады. В настоящее время по данному факту проводится расследование. Аталған оқиға бойынша тексеріс жұмыстары басталып кетті. Өрттің шығуына балалардың шалалығы себеп болуы мүмкін. Осы орайда тұрғындарға кішкентай балаларды жалғыз қалдырмауды ескертеміз. Ал ата-анасын әкімшілік жауапкершілікке тарту мәселесінде қарастырамыз. Өрт кезінде бүлдіршіндердің ата-анасы жұмыста болған. Оқиға орнына келген соң ыс тиген бүлдіршіндер ауруханаға жеткізілген. Дәрігерлер қазір олардың өміріне қауіп төніп тұрған жоқ дейді. Азамат Әуесхан, Нұрбол Сасабеков, Алматы телеарнасы. Мойыннан қылғындырып, ішігін шешіп әкетті. Алматыда әйелге шабуыл жасап тонап кеткен қос азаматтың видеосы тарады. Қазір аталған дерекке қатысты полицейлер тергеуді бастап, күдіктілерді іздестіріп жатыр. Белгілі болғандай оқиға Жетісу ықшамауданында 15-ші қаңтарға қараған түні орын алған. Бейнебақылау камерасына 35 жастағы әйелді әлдебір азаматтың артынан келіп, мойнынан қысып жерге құлатқаны түсіп қалған. Осы кезде қаскөйдің сыбайласы пайда болып, есінен танып жатқан келіншектің сөмкесін үптейді. Оңай жолмен пайдаға кенелмек болғандар әйелді далаға қалдырып кеткен. Бұл дерек бойынша қазіргі таңда Ауыс аудандық ішкі істер басқармасында қылмыстық кодекстің 192-ші бабының нормалары бойынша қылмыстық іс қозғалып, арнайы тергеу тобы құрылды, оның құрамына криминалды полиция басқармасының іске сүшілері де кірген болатын. Абырой болғанда бұл азаматша дене жарақаттарын алған жоқ, аман есен сау, өз үйінде жалпы медициналық көмекке де жүгінбеген. Бұдан былай әлеуметтік құқықтық көмекті тегін көрсететін қорғаушылар мен заңгерлер мемлекет тарапынан марапатталмақ. Бастаманы республикалық адвокаттарының коллегиясы көтеріп, үкіметтегілер бөлек қаулыға қол қойды. Айтуларынша, бұл тегін құқықтық көмекті ынталандыруға бағытталған қадам. Ал қорғаушылар болса, мемлекет тарапынан сыйақы берілсе үлкен қолдау болар еді дейді. Үлкен көмек болар еді үкімет тарапынан, себебі қазіргі таңда біз сияқты тегін құқықтық кеңес беріп жатқан, халыққа шын пайдасын тигізіп жатқан азаматшаларға ешқандай үкімет тарапынан қолдау жоқ. Және бұл алға ісіміздің алға ілгеруіне, үкіметтің сенімін артуға ол үлкен үлес болар еді. Осы уақытқа дейін біз үкіметтен қолдау алмай ақ қызмет етіп келе жатырмыз. Бұл біздің азаматтық борышымыз деп білеміз. Сондықтан біз бүгінгі таңда бұндай марапат егер беріліп жатса, қуана-қуана алушы едік. Арнамыздың жаңалықтар қызметінде WhatsApp нөмірі тәулік бойы қосулы екенін еске салайын. Жеткізер хабарыңыз болса, мессенджердің нөмірі экранда көрсетулі. Редакция тілшілері әр хабарды ескерусіз қалдырмайды. Астанадағы ботаникалық бақта алғаш рет банан ағашы жеміс түйді. Күніне бір шоқ жидек беретін бұл ағаш Италия тәлімбағынан жеткізіліпті. Өсімдіктің елордалық жылы жайға жерсінуіне 10 айдай ғана уақыт кеткен. Бүгінгі күйінен үш есе кіші болған ағаштың жеміс беруі жайлы жағдайдың арқасы дейді ғалымдар. Большим событием. Осы аптаның ең маңызды оқиғасы банан ағашының жеміс беруі болды. Бұл шынымен де ерекше құбылыс. Жылыжайда болса да, Астана сияқты күрт құбылмалы климатта тропикалық ағаштың жеміс түйуі дегеніміз алғаш рет болып отыр. Бұл ботаникалық бақтағы суару мен температураны реттеудің автоматтандырылған заманауи жүйесінің арқасында. Ал бұл ағаштардың өзін жайлы сезіну үшін ылғалдылық деңгейі 70%-дан, ал температура 24 градустан төмен түспеуі тиіс. Банан ағашынан бөлек оранжереялық кешенде апельсин, лимон және кумкват немесе басқаша айтқанда жапондық мандарин гүлдеп жеміс беруде. Жалпы жылыжайда 70-тен астам тропикалық және субтропикалық өсімдік түрі бар. Белгілі болғаны, ботаникалық бақ жанынан жақын болашақта жартылай өндірістік жылыжай ашылмақ. Демек, астаналықтар тропикалық өсімдіктерді үй ішінде өсіруге мүмкіндік алады. Астанада жомарт жандардың арқасында 600-ге жуық бала аяғынан тұрған. Тегін оңалту жұмыстары екінші көпсалалы аурухананың негізіндегі балапан орталығында жасалады. Сапалы медициналық көмек тек аз қамтылған және көпбалалы отбасылардың сәбилеріне көрсетіледі. Ерекше балғындарға кім және қалай қол ұшын созып жатыр? Әріптесім айтып берсін.
Бір жастан енді асқан мұна тәтті балғының аты тұяқ. Қазір ол өздігінен отырып, арнайы құрылғының көмегімен тәйтәйлап жүрелат. Оның анасы үшін бұдан асқан бақыт жоқ. Себебі осыдан бір жыл бұрын небәрі 950 грамм болып толған шақалақтың толыққанды өмір сүруіне ақ халаттылардың өзі күмәнмен қарапты. У меня мама умерла, и у меня произошел. Балама аяғым ауыр болғанда анам көз жұмды. Мен үлкен психологиялық соқ қалдым. Сондықтан белгіленген мерзімнен ерте босандым. Олым 950 грамм болып шала туылды. Екі ай бойы жансақтау бөлімінде жатты. Дәрігерлер балаң сау болады деп айтты. Одан да қорқынышты диагноздар қойды. Алайда мен оларды естімегендей болдым. Өзім үшін олым толыққанды өмір сүретін болады деп шештім. Алты айында басқа балалардан қалып жатқанын көріп, орталық қалып келдім. Тұяғым еңбектеп өзі отырып, өзі тамақ іше алатын жағдайға жетті. Алла қаласа, жуырда тұсауын кесеміз. Балапан орталығында тұяқ сияқты 600-ге жуық бала оңалған. Шала туылған сәбилерден бөлек мұнда сал ауруы, аутизм, даун синдромы және басқа да неврологиялық зақым алған бүлдіршіндерге ем-дом жасалады. Біз үшін бастысы балалардың мүгедек болып қалмауы. Бұл үшін алтын уақытты жіберіп алмауымыз қажет. Сондықтан ерте бастан емдік дене шынықтыру, физиопроцедуралар, массаж элементтермен бірге педагогикалық коррекция көрсетіледі. Яғни балалармен логопед және дефектолог жұмыс істейді. Мұның барлығына демеушілер атсалысуда. Ал емделіп жатқан сәбилер қоғамның әлжуаз тобы, көп балалы, толық емес отбасылардың балалары. Бір қызығы, балғындармен жұмыс істейтін мамандардың жалақысы да демеушілік қаражат есебінен беріледі. Алайда сәбилерді оңалтатын мамандар еңбекақы емес, балғындардың сауығып кетуі ынталандырады дейді. Мәселен, бала өздігінен жүре алмайды делік. Біз арнайы жаттығулар жасап, жүру функциясын жетілдіреміз, жүргіземіз. Сал болады деген сәбилер жүріп емес, жүгіріп кеткенде өз басым қатты қуанам. Орталық жұмысы тек демеушілік қаражат арқылы жүреді, яғни шала туылған ерекше балғындарға кез келген мейірімді жан қол ұшын соза алады. Ол үшін ұялы телефондағы қосымша арқылы күніне 1 теңге немесе жылына 365 теңге аударса болғаны. Азғантай ғана жомарттық дүниеге небәрі 500-800 грамм болып келген сәбилердің толық қанды өмір сүруіне үлкен үміт сыйлайды. Аталған қосымша «Қазақстан творит добро» деп аталады. Ол арқылы бүгінге дейін орталыққа 3 миллион теңге аударылған. Орталық мамандары шала туылған балғындарға жан жылуын аямайтын жомар жандардың күн санап артып келетінін айтады. Сұлтан Сәмбек, Жігер Бабаханов, Алматы телеарнасы, Астанадан. Еліміздің телеарналары тағы бір домбыра арнасымен толықты. Ұлттық аспаптарымыз бен өнерімізді дәріптейтін Қазақстан тарихындағы тұңғыш телеарна «Жұлдыз» арнасының жанынан ашылып отыр. Оның эфирінен көрерменге қандай бағдарламалар жол тартпақ? Әріптесін Тоғжан Жалғасбек қыз айтсын. Домбыра телеарнасында тек домбырамен күй ғана емес, қазақтың барлық ұлттық аспаптары ұлықталады. Сонымен қоса көрермен домбырадан бастап сыбызғы, саз, сырнай, жетеген тағы басқасының тарихына да қанық болады. Тағы бір айта кетерлігі, қазақ өнері хақындағы хабарлар 24 сағат бойы тек қазақ тілінде тарайды. Мұндай телеарна ашу бұрыннан көкейде жүргенмен, өткен жылы елбасының бірінші шілдені домбыра күні етіп жариялауы түрткі болды дейді арна басшылары. Ашу жағына келетін болсақ, материалдар өте аз. Тың дүниелер жоқ. Сонымен осы бір жарым екі ай болды, Алматы, Астана қалаларында түсірілімді бастадық, қорды жинадық. Қазір телеарна IDTV кабельдік жүйесінде тестті тұр. Құда қаласа осы жұма, дүйсенбі Қазақстанға эфирге шығады. Содан кейін спутниктік отау. Содан кейін цифрлы Қазақстан барлық қалаларға цифрға қосылып жатыр. Мынау жасалып жатқан домбыраның үні, домбыраның сазы және қазаққа тән өзге де аспаптарды жарыққа шығару, соны жаңғырту, мынау рухани жаңғыру дегенімізге осы тәнбе деп ойлаймын. Домбыра телеарнасының басшылары музыкалық кештермен ұлттық әуенімізді жаңартылған сапалы форматта таратуды көздеп отыр. Сондай-ақ арнайы эфирінен өскелең ұрпаққа ұлттық аспаптарымызды үйрететін танымдық әрі тәлімгерлік тұрғыдағы бағдарламалар көрсетілмек. Арнада сондай-ақ ұлттық өнеріміздің көрнекті өкілдері де кеңінен насихатталады. Домбыра телеарнасының ашылуына әсіресе өнер адамдары ерекше қуанып, дәстүрімізді дәріптейтін арна өміршең болатынына сенім білдірді. Домбыра біздің жанымыз, қанымыз, тарихымыз, барымыз.
болмысымыз. Былтыр домбыра күнде президенттің тағы бір айтқан жақсы сөзі бар. Домбыра біздің ұлттық кодымыз деген. Сондықтан осы ұлттық қасиеттерімізді сақтап қалу, оның ішінде әдет-ғұрпымыз, осы музыкамыз, әдебиетіміз, бір сөзбен айтқанда ұлттық рухымызды сақтап қалатын осындай қадам былтырғы домбыра күнінің бір жалғасы деп біздер қабылдаймыз. Қазақ халқына домбыра деген каналының жол тартып жатқаны үлкен қуантарлық шара. Енді бұл каналға табысты еңбек тілейміз. Әлі біздің ашылмай жатқан ұлттық құндылықтарымыз жетерлік, насихатталмай жатқан дүние жетерлік. Соны насихаттауда еңбектеріңіз жансын деп тілейміз. Телеарна басшылары домбыраны коммерциялық арна емес деп қадап айтты. Сондықтан да көңілге қонымды дүниенің барлығы да тегін түсіріледі деді. Сондай-ақ болашақта еліміздің түкпір-түкпірінен бастап Алтай, Тарбағатай, Моңғолия, Ресей жеріндегі ұлттық өнерге жанығұмар қазақтар арасында түрлі байқаулар ұйымдастыру жоспарда бар. Ал бүгінгі жиынға қатысқандар әр қазақтың үйінде күйіміз күмбірлеп тұратын күнге жетейік деп тарқасты. Тоғжан Жалғасбекқызы, Әсет Құндақбаев, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы. Асаба құжаттамасы фильмі прокатқа шықты. Бұл Бейбарыс Жұманиязовтың режиссер ретіндегі төл туындысы. Ол өз жұмысында кез келген қылмыстың түптің түбінде ашылатынын көрсетеді. Детективті драманың сюжет желісі бірнеше жыл араға салып туған күнде бас қосқан ескі достар туралы құрылған. Кешке тамада да арнайы шақыртылады. Ол қонақтар үшін бұрын жасаған қателіктерін еске түсіріп, сол үшін сазайын тарту турасында арнайы ойын дайындаған. Бас рөлдерді Дархан Қайырбек, Әділ Есенболатов, Венера Нигматуллина, Азат Сейтметов, Марат Сәрсенбаев, Дәурен Ақшабаев және Ғани Құлжанов орындаған. Жаңа фильмді көрермен еліміздің барлық кинотеатрларында бүгіннен бастап көре алады. Мен бұрыннан енді 10 жылдай болды сценарист ретінде бірнеше сериалдарға, бірнеше документальный фильмдерге сценарийларды жазғанмын. Енді 3-4 жұмыс столда жатқан, былтыр ойлап қалып едім, енді өзімнің почеркім бар сценарист ретінде, енді режиссерский почерк бола ма, болмай ма деп, сонда эксперимент ретінде осы фильмді түсірдім. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Эфирде аман саулықта дидарласқанша.